Достар, біздің Телеграмдағы дайын шаблондар каналымен сіздерді таныстырайын. Міне, бұл бізде дайын шаблондар каналдары, бізде өте көп. Соның біреуіне қазір кіріп көрсетейін. Міне, «Свадьба, юбилей, жеребе» каналы. Бұл жерде сіздер, міне, төбесін басасыздар, сол кезде медиа шығады. Медиада полностью осындай дайын фотолар мен видеолар бар. Бұл фотолар да, видеолар да сіздер үшін, яғни сіздер заказдарыңызды қабылдау үшін осы фотоны аласыз да, өздеріңіздің Инстаграмдарыңызға немесе статустарыңызға салып, заказды қабылдап кетсеңіздер болады. Міне, сол үшін салынған бұлар. Міне, дайын видео. Ал енді осы шаблонды қалай аламыз, соны көрсетейін. Міне, ең бірінші өзіңізге ұнаған шаблонның фотосына барасыз да, үстінен басып тұрасыз. Сол кезде сізде «Просмотреть в чате» деп шығады, соны басасыз. Сосын астыға түскен кезде шаблон шығады файл түрінде. Міне, ішіне кіресіз, өзіңізге сохранить етіп аласыз. Содан кейін өзіңіздің жаңағы жазуларыңызды жазып, заказыңызды бере берсеңіз болады. Және одан бөтен бізде чаттар бар. Бұл чаттарда сіздер өздеріңіздің көкелеріңіздегі сұрақтарыңызды, түсінбеген жерлеріңізді сұрай аласыздар. Чатта сіздерден бөлек көптеген адам отырады. бір бірлеріңізбен міне, осылай сұрақтарыңызға жауап беріп, сөйлесе аласыздар. Одан бөтен бізде курс бар. Курста сіздер мысалы, қандай да бір үйрене салмасаңыздар өз беттеріңізше немесе өздеріңіз дайын шаблон емес, өз беттеріңізше новый дизайнмен шаблон жасағыларыңыз келсе, осының барлығы курста үйретіледі. Бізде барлық каналдар 1000 теңгеден, тек баннер каналы ғана дәл қазіргі уақытта скидкамен 1500 теңге. Міне, баннер каналы. Міне, достар, егер сіздер қандай да бір канал алғыларыңыз келсе, онда менің описаниеде WhatsApp номерімнің ссылкасы бар, соны соған жазсаңыздар болады.